Жағымды жаңалық, Мақтарал ауданындағы су басқан 5 елді мекеннің бірі бүгін сарқынды судан азат етілді. Нақтырақ айтарар болсақ, жаңа жол ауылындағы сарқынды судың барлығы насостармен сорылып ауылға кіріп шығу мүмкіндігі толық орнады. Тек қана шұңқыр терең жерлердегі сулар ғана қалған. Бүгінде оларды сору жұмыстары жүргізілуде. Ал енді төтеншеліктер жалпы Мақтарал ауданындағы Өргебас және Фердауси ауылдарын тасқын судан азат ету жұмыстарына кіріскен. Бүгінде ол жұмыстардың қалай жүріп жатқанымен сол аймақта арнайы жүрген тілшіміз Мақсұт Жарылғасын таныстырады. Біз дәл қазір Өргебас ауылында тұрмыз. Көріп тұрғандарыңызда бұл жерде су деңгейі өткен аптамен салыстырғанда айтарлықтай төмендегені байқалады. Өздеріңіз көріп тұрғандай ауылдың ішіндегі барлық ішкі жолдардың барлығында жүріп үйлеріне емін-еркін кіріп шығуларына болады. Сонымен қатар мамандардың айтуынша бүгінде тек Жеңіс ауылынан басқа 4 елді мекенге емін-еркін осылай кіріп шығуға жағдай жасалыпты. Тіпті Нұрлы жол ауылына бүгінде барлық сарқынды судан толықтай азат етілген халық Фирдауси мен Өргебас ауылдарында қазір суларды каналдар арқылы қашыру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. 1 миллионнан аса су қашырылып, су қашырылуда. Қазіргі таңда ауылдар барлық ауылдардың ішінде су тартылып, ауылдардың ішіне адамдар емін-еркін кіріп жүр. Тек сай жерлердегі және арықтардағы сулар қалуда. Суларды кішкентай мотопомпалармен тартып, арықтарға қашыру жұмыстары жүргізілуде. Ауылдың ішіне толық кіріп шығу мүмкіндіктері бар. Мамандар мәліметіне сүйенсек, су басқан ауылдардан тәулігіне 1 миллион 200 мың текше метрден астам су сорылып, каналдар арқылы өзге жақтарға ағызылып жатыр екен. Ал ол жұмыстарды атқаруға секундына 100 текше метр су айдайтын 8 насос пенен 100-ден астам мотопомпа жұмылдырылуда. Ал ол техникалардың барлығы Түркістан, Жамбыл, Қызылорда, Ақмола облыстарыменен көрші Өзбекстан Республикасынан жеткізілген.